Минскіде Қазақстан-Беларусь әдеби көркем жинағы таныстырылды. Альманах екі ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы қарсаңында жарық көріп отыр. Басылымда туындылар қазақ, беларусь және орыс тілдерінде ұсынылған. Жинаққа қазақтың бір туар ақын жазушылары Абай Құнанбайұлы, Олжас Сүлейменов, Мұхтар Әуезовтің сондай-ақ беларусь әдебиетінің классиктері Янка Купола мен Якуб Коластың шығармалары жалпы саны 70 автордың туындылары таныстырылды. Альманах Қазақстан мен беларусь елдерінің көп жылдық мәдени ынтымақтастығының нышаны. Это результат, конечно, не одного года работы, это целые более десятилетия наших совместных связей. Бұл әрине бір жыл ішінде тындырылған жұмыс емес. Бұл Қазақстан мен Беларусьтің ондаған жылдардағы әдеби-мәдени байланыстарының жемісі. Өзара қарым-қатынастығыз, жобалар өте көп. Сондықтан бұл жердегі басты мақсатымыз ең маңызды, ең қызықты туындыларды іріктеп, осы жинақтың 6 бөлімінде ұсыну болды. Шла о том, чтобы выбрать самые главные, самые интересные и представить в этих 6 разделах альманаха.